Талхиз қаласының тарихы туралы, өйткені мен қазір артында Талхиз қаласының кіреберіс қақпасында тұрмын. Бұл қала ең ірі қалалардың қатарына жатқан, Жетісу өңіріндегі Худуд Аль-Алам, яғни әлем шекаралары атты географиялық реестрде бұл 10 ғасырда аталып кеткен болатын. Бұл қала туралы. Бұл қала өз кезінде, өз заманында шарықтаған, гүлденген қалалардың бірі болған. Ол сауда жолының орталығында, жібек жолының бойында орналасқан, және де бұл қала Қытаймен, Иранмен, Үндістанмен және Жапония елдерімен сауда саттық қарым-қатынаста отырған қала болатын. Бұл жерде ең бірінші қала айналасында ерте заманда біздің заманымызға дейінгі 3-8 ғасырларда сақтар отырған болатын. Ол заман қола заман деп аталады. Одан кейін ақырындап сақтардан кейін үйсіндер заманы келеді. Ол заманда біздің заманымызға дейін 5 ғасырларға тура келеді. Одан қалды бұл жерде қала тек қана біздің заманымыздың 8 ғасырында ғана пайда болған болатын. Яғни ерте үйсіндердің елді мекендерінің орнына пайда болған болатын. Бұл өзі қала өте ыңғайлы жерде орналасқан, яғни іле және шу жазықтарының біріккен жеріне орналасқандықтан бұның орналасу орны өте жақсы болған. Және де бұл 982 жыл, жаңа айтып кеткендей, Худуд Аль-Алам атты еңбекте бұл қаланың аты Талхиз деп аталынады. Қалада енді кім тұрғызды? Кейбіреулер маған сұрақ қойып жатыр. Жаңа мен прямой эфирге кірген кезде бұл қаланы кімдер салған деп. Бұл қаланы пәлен салды, түген халық салды деген нақты дерек жоқ. Бірақ қалада түркі халықтарының жаңағы тайпалары тұрған, әсіресе қарлұқтар тұрған туралы жазып қалдырған. Одан бөлек Саудиянадан шыққан иран тілдес халықтарда тұрған, яғни қазіргі біздің современный қалаларда аралас тұрған, бірақ басым көпшілігі түркі халықтары болған болатын. Талғар қаласының өзінің шарықтау шегі 11 және 13 ғасырлардың арасы болып келеді. Сол кезде қаланың халқы 5-6 мың болған дейді. Бұл енді қазіргі бізге ой деп қалуымыз мүмкін. 5-6 мың дегенде бір ауылдың халқы емес па деп. Бірақ біз қазіргі дүние жүзіндегі халықтармен, Қазақстан өңірінде тұрып жатқан халықтардың санымен қарауға болмайды. Ол заманда халық өте аз тұрған. Мысалы 16 ғасырдың өзінде Қасым ханның тұсында қазақ халқының саны 1 миллионға жеткен дейді. 16 ғасырда одан 300 жыл бұрын мына қала қирап қалған. Сондықтан 5-6 мың халық тұру қалада бұл үлкен қала екендігін білдіреді. Бұл қалада көбінесе жаңағы болат темірін өндірумен айналысқан болатын. Және де бұл қалада темір өндіретін азаматтары, әшекеймен айналысатын, терезе стекломен айналысатын азаматтар өте көп тұрған. Және де бұлар ауыл шаруашылығымен айналысқан болатын. Одан бөлек бұл халықтар, мысалы, көбінесе түркі халықтар болғандықтан, қала ішінде тұрғандардың өздерінің үйлерінің аумағына, киіз үйде отыратын болған аумағына, яғни ауыл аумағына киіз үй құрып қойып, сода отыратын болған, оның іздерін әлі уақытқа дейін анықтап археологтар айтып жатыр. Сол кезде қаланың халқы жазып сызудан өте хабардар болған. Олар араб тілінде, яғни арабша жазған. Себебі 10 ғасырда қала орысша айтқанда официально ислам дінін қабылдаған болатын. Одан бөлек ерте түрік тілдерінде де жазған болатын. Бірақ енді ислам дінін қабылдағанмен де қалада өзге де буддистар, болмаса нестериан діндерін ұстанған азаматтар да тұрған. Және де дінге ешқандай дін ұстанбайтын азаматтар тұрған болатын. Қала өзінің өмір сүруін ғалымдардың айтуы бойынша 13 ғасырда Шыңғыс ханның жаулап алу жорықтарының кезінде өмірін нақты тоқтатқан болатын. Қазір біздің артымызда тұрған қаланың басты қақпасы, қалада 2 қақпа болған. Осы қақпадан кірген жол қаланың ішіндегі тура магистраль келесі қақпаға дейін алып барады. Қала өзі, қаланың жалпы аумағы 30 гектар болып келеді. Оның 9 гектарын Шахристан бөлігі, яғни орталық бөлігі алып отырған. Бұл енді орта ғасырлық қалаларға сай болатын. Орта ғасырлық қалалар
цитадель немесе арк бөлігінен тұратын болған, және де Шахристан бөлігінен тұратын болған. Одан қалды Рабат бөлігі осы 3 бөліктен тұратын болған. Енді Шахристан да Рабат та араб сөзі, өйткені Марокко қаласының астанасына Рабат, яғни қала аумағы деген мағынаны білдіреді. Арк бөлігінде билеуші, қаланың билеушісі тұратын болған, өзінің қызметкерлерімен бірге сол жерде жаңағы әкімшілік мәселелер, мемлекеттік мәселелерді сол жерде шешеді. Былайша айтқанда дворец. Одан кейін Шахристан бөлігінде бай манаптар, жаңағы бекзадалар, үлкен ірі басты жаңағы көпестер тұрған болатын. Және де Шахристан бөлігінде қаланың маңызды құрылыс нышандарының барлығы осы Шахристан бөлігінде салынған болатын. Баня, жаңағы орталық мешіт, тағысы орта бөліктеріне салынған болатын. Енді қазір біздің артымызда қала қабырғасының жаңа құлаған үйіндісі, артымызда мынаны қайтадан реставрация жасаған болатын. Одан бөлек жаңа 21 гектарын бұны Рабат бөлігі алып жатты. Рабат бөлігінде қолөнершілер, құмырашылар, темір өндіретіндер, тағы көптеген өзге адамдар тұрып жатқан. Бірақ ол бөліктің барлығы да жаңағы қала қамалымен қоршалған болатын, яғни сыртқы жаулардан қорғану мақсатында. Бұның енді айтатын болсақ, ұзындығы солтүстіктен шығысқа дейін 300 метрді ораса, солтүстіктен батысқа қарай 280 метрді, және оңтүстіктен шығысқа қарай 302 метрді құрап жатқан үлкен қаланың орны болатын. Бұл қалаларда мынандай мұнаралармен, әр қаланың бұрышы мұнаралармен мықтап бекітілген болатын. Одан басқа қалада жаңағы қаланың ішіндегі үйлердің фундаменттерінің бәрі тастан қаланған болса, үстіңгі жақ бөлігі тянь-шан жаңағы ағаштарынан қаланып, жаңағы үйлер сөйтіп салынған болатын. Және де олар үйдің ішін немен жылытқан? Тандыр пешпен үйдің ішін жылытып отқан болатын. Және сол үйлердің ішінде астық сақтайтын қоймалар да барлығы сол үйдің ішінде болатын. Қала Орта Азиялық қалаларға тән махаллаларға бөлініп салынған болатын. Талхиз қаласында олардың саны 60 болған. Әр квартал шамамен 3500-5000 квадратты құрап отырған. Ол жерге 6-дан бастап 15-ке дейін үйлер кіріп отырған болатын. Қаланың ішінде көпірлер, қала водопроводтары, канализация, қоғамдық банялар жұмыс істеген болатын. Енді бұл қаланы ең алғаш зерттеген 19 ғасырда бұл қаланы түпкілікті зерттеуді бастайды. Өйткені бұл Ресей империясының ғалымдарының қызығушылығын туғыза бастайды. Сол кезде Семенов, Тянь-Шанский, өзіміздің Шоқан Уәлиханов, Радлов, Северцов, Пржевальский, Панитусов, Бартольд сияқты ғалымдар келіп, осы қалаларда қазба жұмыстарын жүргізе бастайды. Ең біріншіде қалаға қазба жұмысын бастауды Қазан төңкерісінен кейін археолог Городецкий қолға алып қазба жұмыстарын бастайды. Ол 1921-24 жылдар қазба жұмыстарын жүргізсе, одан кейін 1930 жылдар Бернштам жүргізеді. Бірақ Бернштамның жүргізген қазба жұмыстары 1941 жылы соғыстың, екінші дүниежүзілік соғыстың басталып кетуіне байланысты, яғни Ұлы Отан соғысының басталып кетуіне байланысты тоқтап қалады. Кейіннен оны өзіміздің қазақтың ғалымдары Марғұлан, Карл Байпақ сияқты азаматтар ары қарай жалғастырады. Әсіресе 1977 жылы Савельева да бұл қалаға өзінің зерттеу жұмыстарын жүргізген болатын. Бұл қаладан көптеген заттар табылған. Талғар осы Талхиздың жаңағы ұсталарының қолынан шыққан керамика посудалары, мысалы балалар ойыншықтары, қару-жарақ, ауыл шаруашылығына керекті заттар, темірден, мысалы сонымен қатар мыстан жасалған ыдыстар, шамдар, жаңағы шыны ыдыстар, одан қалды түйме, мысалы сүйектен жасалған заттар, және жаңағы сақиналар, аномалардың барлығы осы қаладан табылып отқан. Және осы қаладан табылған ақшаларға қарап отырып, бұл қаланың ішінде теңге соғатын сарайда болуы мүмкін деген өздерінің болжамдарын айтады. Және өзге мемлекеттерден келген, мысалы Қытай фарфоры табылған, бұның ішінде жаңағы жапон, соғды,
жаңағы ыдыстары табылған болатын, парсы құмыралары табылған болатын, қоладан жасалынған жаңа үндінің сүйектен жасалған шахматтары да осы қаланың ішінен табылып отырған болатын. Әсіресе бұлардың ішінде ең жаңағы үлкен жаңағы атаққа ие болған бұл 12-13 ғасырларға жататын мыстан жасалған ыдыс болатын. Осы жерде табылған, және оның сыртында қанаты бар сфинкстің суреті бейнеленген, және шауып бара жатқан көптеген аңдардың суреттері бейнеленген болатын. Ол қазіргі мемлекеттік Қазақстанның мемлекеттік музейінде сақталып тұр. Және де қоладан жасалған айна да осы қаладан табылған болатын. Кейіннен бұл қала Қазақстанның тарихи орындарының қатарына жатқызыла бастайды. Кейіннен 2014 жылы ЮНЕСКО-ге енеді. Бірақ бірінші кездер бұл қалада проблемалар басталған, яғни 1924 жылы осы қаланың орнына қарай үйлер салып жақындай түскен. Себебі қалаға қазірдің өзінде талғар міне өте жақын тиіп тұр. Ортада қаламен, ескі қаламен жаңа қаланың ортасын бір мына жол ғана бөліп жатыр. Сол кездің өзінде де жаңа осы қаланың орнына үйлер салып жүруге тырысқан. Сол кезде жаңағы археолог Городецкийдің килігуінің арқасында бұл аман есен қалған болатын. Кейіннен кеңес үкіметі құлағаннан кейін де бұл қаланың орнына коттеджный поселок салмақшы болады. Бұл жөнінде белгілі академик Карл Байпақов айтып өтті. Бұл жері заңсыз болатын, олардың салынуына дейді. Сөйтіп ақырая қырылып жүріп, осы қаланы осылай алып қалуға мүмкіншілік туған ғалымдарға. Себебі бұл жерге мал да баққан дейді кезінде. Өздерінің мусорларында әкеп, осы қаланың орнына әкеп жергілікті тұрғындар тастай бастаған болатын дейді. Өйткені бұл қала ешкімге керек емес болып жатты дейді. Тек қана 13 шілде 2012 жылғы Караван газетіне шыққан қаланың жағдайы туралы шыққан мақаладан кейін ғана бұл қалаға ақша бөлініп кетті. 12 миллион теңге бөлініп, бұл қаланы қоршауға ақша бөлінген, бірақ сол ақша өз деген жеріне жетпей қалған болу керек. Қоршалғанның өзінде де дұрыс қоршалмаған. Тек қана 2018 жылғы активистердің шум көтергеннің арқасында қала қайтадан жақсы қоршалуға алына бастаған болатын. Одан бөлек 2014 жыл дейді, мынандай ақпарат болған, яғни Алматыдан Ақбұлаққа демалыс орнына қарай, курорт демалыс орнына қарай салынатын жол осы қаланың үстімен өтетін болған. Яғни оның үстімен өтеді деген сөз бұл қаланы бұзып, яғни асфальттеп жібереді деген сөз ғой. Бұл қала өзінің маңызын жоқ көтердің дәл алдында тұрған. Бірақ 2016 жылдың күз айында ғалымдардың шулап бас көтеруінің арқасында осы қазақтың жанашыр өткен өміріне жаны ашитын азаматтардың шулап дабыл қағуының арқасында қала аман есен осылай қазіргі күнге дейін жетіп отыр.